Белестері биік, мәртебелі білім ордасы Кентау гуманитарлық техникалық колледжінің өскелең ұрпаққа жол көрсету бағытындағы жетістігі жетерлік. Ақпараттық технология бойынша колледжімізде мына мамандықтарға талапкерлерді шақырамыз: бастауыш және негізгі орта білім берудің информатика мұғалімі, компьютерлік ақпараттық қамтамасыз ету операторы, бағдарламалық қамтамасыздандыруды құрастырушы біліктіліктері бойынша оқытамыз. Есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету ол ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласына кірістіріледі. Бұл мамандықты бітіріп, сіз нағыз бағдарламашы болып шығасыз. Бұл мамандықтың студенті сіз жүйелер мен желілерді ұйымдастыруды үйренесіз, кең таралған бағдарламалау тілдерінде бағдарламалау дағдыларын аласыз, операциялық жүйелерді ұйымдастыру принциптерін білетін боласыз. Бұл дегеніміз, сіз компьютер және оның операциялық системасы бойынша эксперт боласыз. Одан басқа программалау тілінде веб қосымшаларды, веб сайттарды үйрене аласыз.